Алматыда электросамокат кикшеринг жүйесі іске қосылады. Елімізде алғаш рет қолға алынған жоба алматылықтарға қалада тез әрі ыңғайлы қозғалуға мүмкіндік бермек. Электросамокатты қысқа мерзімге жалға алуға да болады. Жұмыс істеу жүйесі шаһарда сәтті іске қосылған Алматы байк жобасына ұқсас. Тек ұялы телефоныңызда арнайы қосымша болса болғаны. Толығырақ келесі бейнематериалда. Алматылықтар үшін бұған дейін қалада көлік нөпіріне түспей, діттеген жеріне тез жету мұң еді. Ал қазір мына екі дөңгелекті транспортмен бәрі жеңіл болмақ. Жоба авторлары самокатты жалға алу үшін ешқандай құжаттың керегі жоқ дейді. Для того, чтобы арендовать один из наших скутеров. Біздің скутерлеріміздің бірін жалға алу үшін алдымен ұялы телефонға арнайы қосымшаны жүктеп алу қажет. Сол қосымшада жақын маңдағы бос скутерді таңдап, QR-код арқылы бұғаттан шешесіз. Ол әрқайсысы үшін бөлек. Бүгінгінің трендіне айналған электросамокатты жалға алу құны минутына 25 теңгені құрайды. Бұғаттан шешу үшін 100 теңгеңізді жұмсайсыз. Бірақ шотыңызда кем дегенде 2000 теңге болуы шарт. Әлемдік тәжірибеге сүйенсек, бұл өзге дамыған қалалардағы жалға алу құны жағынан ең арзаны саналады. Мысалы, Парижде 420 теңге, Берлинде 80 теңге, Амстердамда 120 теңгенің көлемінде екен. GPS-трекер у нас здесь показывает вплоть до полуметра. GPS-трекер скутердің жүргеніне дейін көрсетеді. Біздің операторлармен бақыланады, яғни әр қозғалысы мен жүрісі қадағаланады. Самокатты жалға алмай алып кеткісі келсе, ол да бізде көрінеді. Кикшеринг жүйесі Алматыда шілде айынан бастап іске қосылады. Әзірге 300 электросамокаты бар 35 бекет ашылмақ. Олардың барлығында қауіпсіздік жүйесі мен GPS трекер қарастырылған. Жобаны жеке инвестор қаржыландырып отыр. На сегодняшний день қазір алғашқы бекеттерді орналастыратын орындар анықталды. Бастапқы кезеңде 35 бекет қала орталығында Алматы байк велошеринг бекеттерінің қасына қойылады. Ал жыл соңына дейін электросамокаттардың санын 500-ге дейін арттыру жоспарланып отыр. Сұраныс болса әрине. Азамат Әуесхан, Валерий Таубалдиев, Алматы телеарнасы.